связи с последними событиями Ломбард 24 был закрыт. К этой компании никакого отношения я не имею. Так же, как и вы, я был обманут. Алдымен түрлі қаржы ұйымдарының жұмысын жаханға жар салып жарнамалаған жұлдыздар енді өкініп отыр. Ал экс-депутат Светлана Романовская олардың әлеуметтік желідегі парақшаларын бұғаттап тастауды ұсынды. Бұл өз абыройын төгу деген сөз не жариялайтынды бастапқыда тексеру керек. Адамдарды шатастырмауға жет. Ол өзіне керек ақшаны алды, ал оқырмандарына немғұрайыл қарады. Жұлдыздардың еш қатысы жоқ деуге болмайды. Оларға ақша берді, олар да жарнамас үшін ақша алды. Оқырмандары көп аккаунттарды бұғаттап тастау керек деп ойлайды. Ал алғашында армандарыңды алтын балықша орындаймын деген қаржы ұйымының құрылтайшысы елден тайып тұрған. Тіпті жай кетпей өзіне сенген адамдарды мазақ етіп кетті. Оның мұндай жазбасы әлеуметтік желілерде тарады. Қаржылық пирамидалардың негізін қалаушылардың екеуі Қазақстаннан тыс жерде деген ақпарат бар. Олар Ресей мен Қырғызстанда болуы мүмкін. Нақты орналасқан жерлерін анықтау үшін арнайы тергеу жедел тобы құрылды. Егер ұсталып, қылмыстары дәлелденсе, 12 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Қаржылық мониторинг комитеті мен бас прокуратурамен бірлесе жымқырылған қаржыны іздестіру шараларын жүргізіп жатырмыз. Бүгінде іздестіру шаралары барысында 40 миллион теңге тәркіленді. Тергеу органдарымен 21 пәтерге, 3 үйге, 30-дан астам автокөлікке тыйым салынды. Гарант 24 Ломбард, Эстейт Ломбард, Нурали Капитал, выгодный займ атты қаржылық ұйымдардан келтірілген жалпы шығын көлемі 5 миллиард теңгеден асып кетті. Осыған байланысты 22 қылмыстық іс қозғалды. Қазір 12 күдіктіге халықаралық іздеу жарияланған. Ал қаржы пирамидаларын жарнамалаған эстрада жұлдыздары әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 150-157 баптары бойынша жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Себебі олар қылмысты жарнамалағанда қылмыстық ұйымдарды да жарнамалағанын білуі тиіс болған. Дейді еліміздің бас тергеушісі. Меруерт Ахан, Ерлан Бексаидов, Нұргелді Садуақас, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.